Сәлеметсіздер ме оқушылар, география сабағына қош келдіңіздер. Мына суреттерге мән беріп қараймыз да, не жайындағы екендігін анықтаймыз. Сонымен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болуы мүмкін дейсіндер. Әрине, сіздер дұрыс таптыңыздар. Сабақтың тақырыбы – табиғат ресурстарының таралу заңдылығы. Сабақтың мақсаты – табиғи ресурстардың шоғырлануын қартадыңқы көрсету. Мақсатқа жету үшін ресурспен қамтамасыз етілу ұғымын түсінуіміз қажет, табиғи ресурстардың таралуын білу, картадан көрсете алуымыз керек. Сонымен, табиғат ресурстары дегеніміз жердің беткі қабатында және қойнауында біркелкі таралған, бірақ біркелкі орналасты деп айта алмаймыз. Бұл дүниежүзі елдері арасындағы ресурстармен қамтамасыз етілуде айырмашылық туғызады. Ресурспен қамтылу – табиғи ресурстардың мөлшері және оларды пайдалану ауқымы арасында арақатынас. Ресурспен қамтамасыз етілу – бұл ресурс қоры жетуі тиіс жылдар санымен не болмаса жан басына шаққандағы есеп қорымен көрсетіледі. Оны екі формуламен есептеуге болады. Бірінші, ресурспен қамтамасыз етілуі қорлардың өндіріске арақатынасы. Осы формула бойынша олардың жылдық тұтынуын ескеру негізінде ресурстармен қамтамасыз етілу бағаланады. Ресурспен қамтамасыз етілудің екіншісі қорлардың халық санына арақатынасы атаймыз. Бұл формула бойынша ғаламшардың елдің бір тұрғынына және тағы басқа да келетін ресурстар саны анықталады. Мысал ретінде көмірді алатын болсақ, Қазақстандағы қоры 170 миллиард тонна, өндіру жылына 110 миллион тонна болса, елімізде көмір қанша жылға жететін есептеп көрейік. 170 миллиардты 110 миллионға бөлетін болсақ, 1545 жылға тең. Жан басына шаққанда, яғни еліміздің бір адамына қаншадан көмір келетінін есептеп көрейік. 170 миллиардты 18 миллион халқымызға бөлетін болсақ, 9444 тоннадан тиеді екен. Сонымен, қандай жағдайда көмір қоры сарқылуы мүмкін? Қандай жағдайда әр адамға шыққанда көмір мөлшері азаяды. Енді мына бейне баянды көріп, осы материал бойынша ой түйеміз. Біз жаңа Қазақстан материалдар топтамасын жалғастырамыз. Бүгін еліміздің отын энергетикалық әлеуетінің бірі уран өндірісіне тоқталамыз. Шоуды тілшіміз Назерке Абдрахманқызы жасайды. Еліміз уран өндіруден әлемде көш бастап тұр. Қоры да қомақты. 800 мың тоннаны құрайды. Демек, Қазақстанның атом өнеркәсібі бойынша төрткүл дүниенің төріне шығатын қауқары бар. Бұл ретте еліміздің ғылыми мүмкіндігі де мол, қажетті өндіріс орындары да бар. Нәтижесінде уран өндірісі қарқынды дамып келеді. Мәселен, энергетикалық ресурстардағы көмірдің үлесі 34% болса, мұнай 8,8%, газ 6,6% құрайды. Минералдық қорлар 4,2%, ал уранның үлесі 46%-ға тең. Елімізде уран кеніштері 6 геологиялық аймақта орналасқан. Онда өндірілген уранның көлемі 1996 жылмен салыстырғанда биыл 26 есеге артып отыр. Ал былтыр бұл көрсеткіш 22,15 мың тоннаға жетті. Қазақстанда инновацияға көптеп мән берілуі атом өнеркәсібі мен уран өндірісін дамытуға да септігін тигізді. Сонымен қатар шетелдік компаниялармен әріптестік орнату бұл саланың алға басуына әсер етті. Елімізде көрші және батыс мемлекеттерімен бірлесіп уран өндіретін кәсіпорындар жұмыс істейді. Мәселен, Өскеменде Қытаймен бірлескен компания бар. Жапониямен ынтымақтастықта қарқынды дамып келеді. Онда уран диоксиді экспортталады. Ал ресейлік Росатом корпорациясымен әріптестік орнату арқылы Қазақстан уран байыту орталығына айналды. Бұл өз кезегінде еліміздің инновациялық технологияларды игеріп, өндіріске кеңінен пайдалануға септігін тигізбек. Қазір уран кеніштерін бірлесіп игеруге таяу шығыс елдері де қызығушылық танытып отыр. Дүниежүзілік ядролық қауіпсіздікті мәлімдеуінше, әлемде шығарылатын уранның 33,9% Қазақстанда өндіріледі. Осылайша еліміз 2009 жылы ең ірі уран өндіруші атанды. Сонымен, бейне сюжеттен біз не көрдік? Отын энергетикалық ресурстардың қалай пайда болатынын, таралуына әсер ететін факторлардың қандай екенін. Мұндай қай ресурс жайлы ақпарат берілген? Сонымен мұнайдың таралуы. Мұнай қорының әлем бойынша таралуы оңтүстік Америка бірінші орын алатын болса, ондықтың екінші орында таяу шығыс, үшінші орында солтүстік Америка, төртінші орында Ресей, бесінші орында Африка елдері, алтыншы орында Шығыс Азия елдері, жетінші орында Батыс Европа, сегізінші орында оңтүстік Шығыс Азия елдері, тоғызыншы орында Кавказ елдері мен Орта Азия болатын болса, оныншы орында оңтүстік Азия елдері құрайды екен.
Ал көмір қорының әлем бойынша таралуы мынандай үлкен мемлекеттерге тиесілі екен. АКШ бірінші орын алатын болса, екінші орында Ресей, үшінші орында Австралия, төртінші орында Қытай, бесінші орында Үндістан. Темір өндіру мен қара металлургия географиясы бойынша бұл жерде дәл сол үлкен алып бағыт елдеріміз алып жатыр екен. Әрине бұның барлығы да жер қорына да байланысты болып отыр. Солтүстік жаршардағы АКШ, Европа елдері, Азия елдеріндегі алпауыт елдеріміз, Қытай, Үндістан, Австралия елдеріміз, сонымен қатар Оңтүстік Америка елдерінде осы металлургия саласы жақсы дамығанын көрініп тұр. Әлемдегі мыс қорының елдері бойынша таралу үлесі жоғары. Әрине ол Оңтүстік Америка елдері бермей отыр. Оңтүстік Америка елдеріндегі Чили 34% болатын болса, АКШ пен Перу 9% құрап отыр екен. Ал қалған елдеріміздегі Евразия құрлығында ең алпауыт еліміз Ресей 5% құрайтын болса, Қытайымыз 4% құрайды екен де, ал осы жердегі Қазақстан мен Монғолия 3% құрайды екен. Әлемдегі мыс қоры бойынша Австралиямыз 6% құрайтын болса, аралдық мемлекеттеріміз Филиппин мен Индонезия 2% береді екен. Ал енді орман шаруашылығы бойынша айтып өтетін болсақ, әлем елдерінің жан басын шаққанда сумен, өзен ағынымен қамтамасыз етілу көрсеткіші көрсетілген. Бұл жерде әрине Канада елдері мен Ресейдің және соның маңындағы елдеріміз өте жоғарғы көрсеткіш көрсетіп отыр. Сонымен қатар әлемдегі ең көп өзені болып есептелетін әрине ол Оңтүстік Америка елдері екен. Бірақ ең жоғары көрсеткіштің бірі Австралияға келетін болса, себеп бұл елде өзен ағының жоғарылығы емес, халық санының аздығына байланысты болып отыр. Дүние жүзіндегі жер қорының жалпы ауданы бойынша 134 миллион шаршы шақырым екен. Мына жердегі диаграмма қарайтын болсақ, диаграмма бойынша жайылымға 23% беретін болса, орман шаруашылығына 30%, жарамсыз жерлерге 34% құрайды екен де, ал жер егістіктегі, мысалы жыртылған жерлерімізге 11% құрайды екен. Қалған барлық жаңағы салынған үйлер, өнеркәсіптерімізге былайша айтқан кезінде 2% ғана тиесілі болып отыр. Ал енді егістік жер көлемі бойынша әлемнің ең ірі 10 елі көрсетілген, жан басын шаққанда АКШ 0,16 гектардан тиетін болса, Египет 0,05 гектардан тиетін, Жапония болса 0,103 гектар болатын болса, Қазақстан 1,173 гектар тиесілі екен. Сонымен қатар миллион гектар бойынша алғашқы ондыққа келесі елдеріміз кіреді. АКШ, Үндістан, Ресей, Қытай, Австралия, Канада, Бразилия, Қазақстан 8-ші болып, одан кейін Украина мен Нигерия бұны жалғастырады екен. Ал орман алқаптарының таралуында алдыңғы орындағы елдерге Ресей, Канада, Бразилия, АКШ, Конго және басқа елдер болатын болса, орман аймақтары бойынша таралу пайыздық үлесі Латын Америкасы мен ТМД елдері, Батыс Европа елдері, Солтүстік Америка, Африка, Австралия мен мұхиттық аралдары және де Шығыс Азия елдері болып есептелінеді. Ал картада орман ресурстарының таралуы берілген, орман ресурстарының дәл осы таралу себебін анықтаңыздар. Бірінші тапсырма. Суретте берілген ресурсқа төмендегі жоспар бойынша сипаттама жасаңыз. Ресурстардың атауы, сипаты, өндірілетін жері, сарқылу мүмкіндігіне қарай жіктелуі, қолданылуы. Екінші тапсырма. Қазақстанда мұнай көмір негізінен қайда таралған осы аумақтарда қалыптасу себебін түсіндіріңіз. Бағалау критерийі Қазақстанда мұнай көмірдің таралу аймақтарын картадан көрсетіп қалыптасуын түсіндіре алады. Дәптерлеріңізге осы жерлердің орналасуын, сонымен қатар қай жерде мұнай, қай бөлікте көмір орналасқанын жазып алыңыздар. Сабаққа рефлексия. Сабақта құнды не болды, қызықты не болды, қиын не болды. Осылардың барлығын жазып, сұрауды ұмытпаймыз. Назарларыңызға рахмет, сау саламат болыңыздар.